Қайырлы кеш қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі. Бүгін біз өте бір қызық тақырыпты, пайдалы тақырыпты талқыламақпыз. Тақырыптың атауы Наурыздан бастап кімдердің несиесі кешірілмек деп аталады. Ендеше студиямыздың бүгінгі қонағы Исабек Зауытбекұлы, Қаржы министрлігі, кірістер департаментінің өкілі. Қош келдіңіз, Исабек мырза, студиямызға. Сөзсіз, бұл тақырып барлық бізді көріп отырған көрермендерге қызық. Өйткені несием кешірілсе деп ойлайтын азаматтар көп, иә? Әрине. Ақпарат бере кетейік. Осы жерде Наурыз айынан бастап 2023 жылдың банкроттыққа қарызы бар азаматтар арыз бере алады. Бірінші сұрақ, қайда барып арыз беру керек? Қалай беру керек? Әрине. Бізде бұл банкроттық заң 3-ші наурыздан бастап күшіне енеді. Нақты сол күннен бастап арызданушы кісілер арыз бере алады. Арыз беру ол 3 банкроттық рәсім 3 түрге бөлінеді. Ол бірінші түрі соттан тыс банкроттық, екінші соттық банкроттық, үшінші ол төлем қабілетін қалпына келтіру. Бірінші соттан тыс банкроттық рәсіміне арызды беру үшін ол күнделікті біздің қолдан жүрген мысалға EGOV деп айтамыз ғой. Сол портал арқылы, жүйесі арқылы сол жерде арнайы нысан болады. Сол нысан арқылы өзінің өтініштерін бере алады. Яғни енді бұл жерде бізде үлкен сұрақ туындайды. Ол жерге кімдер бере алады? Кімдер өтініш бере алады? Өтінішті беретін кісілер ол жерде қарызы бар, ол қарызы банктер алдында, микроқаржы ұйымдар алдында және де коллекторлык агенттер алдында болған қарыздар бойынша осы кісілер өтініш бере алады. Қарыз дегенді түсінікті болу үшін несие деп айтайық, иә? Яғни, несиесі бар азаматтар банктер алдында, микроқаржылық ұйымдар алдында және коллекторлар алдында дегенді. Сомасы 5.520.000 теңгеден аспаған. Ол 1600 айлық есептік көрсеткіш. Осы сомадан аспаған жаңа банктер, микроқаржылық ұйымдары, коллекторлар агенттерге қарызы бар, несиелері бар кісілер өтініш бере алады. Бұл жеке тұлғалар, барлық азаматтар, дұрыс қой? Жеке тұлғалар, барлық азаматтар. Енді бұл жерде тағы да өзінің шарттары бар. Шарттары қысқаша айтып кеткенде ол соңғы 12 ай ішінде қарыз өтелмеуі тиіс. Өзінің атында және жұбайы деп айтамыз, ешқандай мүлік болмау керек. Мүлік дегенде нақтылай кетейік. Ол автокөлік болуы мүмкін. Автокөлік болуы мүмкін. Кез келген тіркеуде тұратын мүліктер. Пәтер болмауы керек. Пәтер болмауы керек. Тіпті жеке автокөлігі болса да ол мүлік болып есептеледі. Мүлік болып есептеледі. Дұрыс. Осындай мүліктер қаржы, мысалы банктік есептік шоттарында қандай да бір ақша болуы мүмкін деген сияқты осылардың бәрі болмау керек. Екінші шарттың бірі ол жағдай. Біз екінші шарт айттық, үшінші шарттың бірі ол біздегі жағы есеп айырысу шарттарын жүргізу. Яғни қалай бұл жерде мысалға несие алды, азамат ешқандай несиесін өтемей, төлемей келіп бірденен жағы берген кезде өтініш берген кезде өтінішке айтылуы мүмкін. Сіз көрдіңіз ба, қалай да бір осы несиені банктің алдында өтеп бір әрекет жасадыңыз ба? Ол есеп айырысу жаңа шарттары болып келеді. Сондықтан қарыз пайда болғаннан бастап 18 айдың ішінде қандай да бір есеп айырысу шарттарын жасау керек. Немесе жаңағыдай үстіндегі өсімпұлды тоқтатуын сұрау, немесе ол бір салға 2 жыл болған несие алған болса оны 3 жылға созу, немесе тоқтата тұру деген сияқты бір қандай да жаңағы несие алған кісі өзінің несиесін былай айтқан кезде өтеуге тырысты, соған бір әрекет жасады. Ол тек қана өтеуге тырыспаса ше? Өтеуге тырыспаса, ешқандай әрекет жасамаса, ол кешірілуге жатпайды. Мысалы, қараңыз, мысалы мынандай азаматтар бар, иә? Белгілі бір көлемде техника алды делік, иә? Белгілі бір көлемде. Оны несиеге алды, бірақ ол несиесін төлемеді. Оған 2 жыл уақыт өтті, несиесін мүлдем төлемеді. Мындай азаматтар көп, өзіміздің таныстарымыздың да арасында бар, иә? Ұмытып кетті, ол несиені төлемеді, оның өсімпұлында ештеңесін төлемеді, кейін ол азаматтың карточкасын жаңағы блоктап тастауы мүмкін, тағы басқа, бірақ ол азамат мүлдем төлеуге әрекет еткен жоқ. Бұл азаматтар өтінім бере алмайды ғой демек? Ол азаматтар өтінім бере алады, бұл жерде енді техника дегенде ол мүлік қой, ол жатпайды. Ол мүлік, ол соттық банкроттық рәсімінде жатады. Ол мүлікті сату арқылы жаңағыдай банктердің алдында берілетін берешек бойынша, сол бойынша мүліктен өтеледі.
Onu ұрсат болса, екінші мен жағы рәсімді түсіндірген кезде толығырақ айтып кетсем болады. Яғни қараңыз, соттық емес қарыздар, банкроттық, соттық емес банкроттық. Яғни бұл мүлікке қатыссыз алынған қарыздар, яғни ақшалай түрде алынған қарыздар, дұрыс қой? Иә, мұны анықтап кетейік, өйткені біздің көрермендер үшін ол маңызды, иә? Яғни қанша көлемге дейін? 5 миллион 520 мың теңгеге дейін. 1600 айлық есептік көрсеткіш. Иә, ол 150 мың теңге болуы да мүмкін, иә? Ол 200 мың теңге де болуы да мүмкін. Ал егер азамат, мысалы, сіз айтып отырған 18 айдың ішінде бір рет немесе екі рет төлем жасады, бірақ одан кейін төлем жасауға мүмкіндігі болмады, иә? Делік. Мұндай азаматтардың өтініші қабылдана ма? Егер қатарынан соңғы арыз берген күннен бастап соңғы 12 айдың ішінде төлемесе, ондай азаматтар өтініш бере алады. Келесі шарт. Арыз берген дегенде тағы да нақтылай кету. Кімге арыз берген? Арыз бергенде тұрғылықты жері бойынша жағдай ЕГОВ порталы арқылы мемлекеттік кірістер комитетіне арыз береді. Ол комитеті болған кезде өзінің тұрғылықты жері бойынша, мысалға, өзінің ауданды, қай ауданды тіркелген, сол ауданның белгілеп, сол құжаттарын жағдай банктермен есеп айырысу шарттары жасалған, мүліктер жоқ деген сияқты өздерінің жағы арызын бәрін сол жерде көрсетіп, тіркеп, солай арыз бере алады. Ол түсінікті, енді қараңыз. Салық органдарына барудың қажеті жоқ бұл үшін. Кез келген азамат тек ЕГОВ өзінің парақшасы арқылы, яғни жеке кілті арқылы кіріп, сол арқылы бере алады ғой. Халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы өздерінің жағдай ЭЦП деп айтамыз ғой, сол арқылы өздерінің жаңа шағымын бере алады. Мына мәселені ескеру керек та, біздегі жаңа несие төлеуден бас тартқан, немесе төлей алмай жүрген азаматтардың көбісі сөзсіз олар жаңағы бір азаматтардың көмегі арқылы бұны беру керек та. Яғни олар егер өздері сауатты болып, ол ЕГОВ арқылы өзінің кілтімен кіріп бұны жасай алатындай деңгейде болса ол азаматтар, онда олар қарызын баяғыда төлеген болар еді деп есептеймін мен өзім. Енді қараңыз, бізде қазір интернет жүйелерінде мынандай жарнамалар пайда болып отыр. Егер сіздің қарызыңыз шамамен 2 миллион теңге болса, 1 миллион теңге болса, сіз бізге хабарлассаңыз болады, біз 300 мың теңгеге осы шарттардың бәрін жасап береміз деп. Енді бұндай жағы халықтың несі қолданға атқан кісілерге ол дұрыс емес. Бұл алаяқтар. Алаяқтар, былай айтқанда, біздің жалпақ тілмен айтқанда алаяқтар, ол өте дұрыс емес. Бұл шарттардың бәрін біз өзіміз, мысалға, заңды түрде біздің міндетімізге кіреді, біз көмектесеміз. Көмектескенде қалай? Біз заңды жүзінде, біз әрине ол біз жасап бере алмаймыз. Қағаздың бәрін туралап деген сияқты ондай жасалмайды, біздің міндетімізге кірмейді. Біз бірақ заңды түрде оны түсіндіріп айтамыз. Былай айтқанда үлкен қиындық жоқ ол жерде. Егер жағдай түсінбейтін сұрақтар болса, қазіргі кезде біз бүкіл ақпараттық жүйелерден түсіндіріп жатырмыз осы жаңа жылдан бері. Оны халыққа қызмет көрсету орталығындағы кісілер де бұл жайында біледі. Ол кісілерге жаңа оқу шарттары жүргізілген. Егер ол жерден түсінбей жатса, кез келген жаңағыдай аудандық мемлекеттік кірістер басқармаларына барған кезде ол жерде жақсы салық органдарына барған кезде нақтылай түсіндіріп айтып береді. Яғни үш түрлі осы мәселені анықтаудың немесе өтінім берудің үш түрлі жол бар. Біріншісі ол өзіңіздің жеке кілтіңіз арқылы ЕГОВ арқылы бере аласыз. Солай ғой, ЕГОВ портал арқылы. Екіншісі халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы. Үшіншісі сіздер арқылы, яғни салық комитеті. Негіз ол, біз салық комитеті арқылы берілгенде салық комитетінің өзінде беріле алмайды. Түсіндіру жұмыстар. Түсіндіру жұмыстар. Кірістер комитетінің ұялы байланыс телефондар көрсетілген, біздің сайттарда ақпараттар көрсетілген, бізден көп деген жағы үш түрінен де көп, барлық түрде біз ақпараттарды толықтай біз жариялап шығарып қойғамыз. Егер жағдай телефон байланыс нөмірлерінде жазып қойғамыз, сол арқылы хабарласса да түсіндіріп айтамыз. Түсінікті. Енді қараңызшы, мына жерде мынандай бір мәселе туындап тұр да. Енді осы уақытқа дейін бұл мәселе көтерілген кезде расында азаматтардың көбісі қуанды, иә, несиеміз кешіріледі деп, иә. Біз ол азаматтарға онсыз да бір мынандай шарттар қойып отырмыз. Егер сен осы жолы несие кешірілуге өтінім беріп, ол өтінімін қабылданатын болса, сен 7 жылға дейін мысалы қайта несие ала алмайсың. Дұрыс қой? Деген сияқты шарттарды қойып отырмыз, иә, өз-өзіңді банкрот деп 7 жылға дейін жариялай алмайсың дегенде. Ал енді
Sizlerden жаңағы несие төлеуге bir өтінім арыз беру керек еді банкке барып, тағы да басқа бір шарттарды қосуларыңызға не себеп болды? Өйткені бұл азаматтардың басым бөлігі мындай шарттарды бермеген азаматтар болады. Енді былай түсіндіріп айтсақ, енді қалай айтқан кезде, бұлар төлемей кеткен азаматтар болды. Немесе төлеуге құлқы жоқ, немесе төлей алуға мүмкіндігі жоқ азаматтар болды. Бұл жерде енді біздің мемлекетіміздің тарапымыздан, президентіміздің тарапымыздан жалпы халыққа, халықтың жағдайын, қиындыққа ұшыраған кісілерді, шынымен де қиындыққа ұшыраған кісілерге, мысалы, көмек көрсету, оларды өмірін жаңадан бастау, былай айтқанда, өйткені жағдай несие бар кезде, төле алмаған кезде, ол кісілердің жаңа бүкіл есепшоттары, банк шоттары бар жабық тұрады, шетелге шыға алмайды деген сияқты көптеген өзіміздің нелер бар ғой, сол шарттардан жаңа кешірілетін жағдай болса, ол былай айтқанда адал кісі болып, бір денсаулығына байланысты, оқуға, әртүрлі өмірде жағдайлар болады ғой, бұл кісі мәжбүр болған, алған оны төлегісі келген, бірақ төлей алмады. Ол жаңа банктермен есеп айырысу шарттарын жасағысы келді. Олай айтқан кезде бір ниеті түзу адал кісілер болған кезде сол кісілерге қарастырылған заң. Енді қараңыз, жаңағыдай арызды берді дейік. Жаңағыдай. Банктер қабылдай ма негізі ондай арыздарды? Жоқ, бұл жерде банктер қарастырмайды ғой. Жоқ, қараңызшы. Мен сізді түсініп отырмын, бірақ қараңыз. Азамат, мәселен, иә? Төлегісі келді, төлей алмады, төлем қабілеті жоқ. Ол азамат банкке барып арыз бере ала ма? Менің төлей алмайды, жағдайым жоқ деп. Арыз бере алады банкке. Банктің бұл жердегі құжаты, біз банк егер... Қалай дәлелдейді ол? Өзінің адал екен, қалай дәлелдейді төлегісі келген? Банкке, мысалға, өздерінің жазба, өздерінің келісім шарттар бар, сол келісім шарттарын өзгерту бойынша арыздар жазады ғой, енді бір келісім шарттар қалады ғой. Сол келісім шарт бойынша қандай да бір өзгерістер жасаған хаттары бар, оған қандай да себеппен жағдай былай айтқанда кері қайтарылады ғой банктің. Не үшін кері қайтарылады? Сол мәселенің бәрі қарастырылады керек. Жоқ, азаматтар мысалы, иә? Банктер көп жағдайда бұл шарттарды, келісім шарттарды өзгертпейді. Және оны уақытын созбайды. Олар қалай бар, солай төлеңіз деп қайтарады. Дұрыс қой? Көп жағдайда осылай. Ол азаматтар өзінің адал екенін, расында оның төлей алмағанын қалай дәлелдейді? Банктер қабылдамаған болса, арыз мәселе. Мен сізге былай түсіндіріп көрейін, бұл жағдайды. Мысалға, арыз берді дейік. Көптеген қазір арыз беретін кісілер болуы мүмкін бұл жағдайда. Енді бізде заңда қарастырылған мынандай жайттар бар. Соңғы үш жылдың ішінде жаңағы несие алған кісі алаяқтық жасауы мүмкін. Мысалға, өзінің атына несиені төлемес үшін былай айтқан кезде, ол несиесін алды, төлеп жатыр. Бірақ болашақта ойлайды, мен төлемейтін амалын жасайтын кісілер бар ғой, ондай адамдар жоқ емес. Ондай кісілер бар, жоққа шығара алмаймыз. Жаңағыдай пәтерін алып біреудің атына аударып жібереді, туысқанның атына. Немесе арзан бағамен сатып жібереді, көлігін алып біреудің атына аударып жібереді. Болмаса қандай да бір қомақты ақшалар бола тұра, сол оның несиені жапқанша өзі былай айтқанда басқа есепшотқа аудару мүмкін, басқа есепшоттарға аударып жіберу, соны жарату. Егер осындай фактілер болған кезде, ол біз қараймыз. Ондай фактілер болған кезде жаңағы банкроттық рәсімді қайттан орнына келтіреміз. Қарыз кешірілмейді, тоқтатылады. Оның үстімен қоса қазір біздің әкімшілік кодекске, жаңағы процессуалдық кодекске өзгерістер қарастырылып жатыр. Ол шығып та қалған шығар. Егер әдейіге жалтарып істеген жағдай болса, 200 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Егер банкроттық рәсімде қандай да бір ақпаратты дұрыс бермей жасырып, ондай жағдай жасаса, 100 айлық есептік көрсеткіш түрінде айыппұл қарастырылады. Сондықтан бұл жаңағыдай ойнайтын, әрине бұл мысалға айтқанда банктердің алдында да ол кісілер өздерінің зиянын шегіп жатыр. Дұрыс қой, былай айтқан кезде. Яғни жеке азаматтардың жауапкершілігін арттыру мақсатында жасап отырсыздар, иә, мұны, иә. Алдағы уақытта бұл азаматтар әдейі өзін банкротпын деп жарияламауы үшін. Дұрыс қой? Дұрыс айтасыз. Сөйтіп, екінші деңгей соттық банкроттық дедіңіз. Бұған кімдер қалай? Соттық банкроттық жаңа біз айтып кеткен банктер алдында, микроқаржы орталықтары алдындағы және де коллекторлық агенттіктерден 1600 айлық есептік көрсеткіш, 5 миллион 520 мың теңгеден жоғарғы сомаларды, одан асып кеткен сома болса, сот арқылы. Және де басқа да кредиторлар.
тек қана банк емес, басқа да қарыздары болған жағдайда тек қана сот арқылы жүзеге асырылады. Енді сот арқылы жағы бірінші біз айтып кеткен соттан тыс банкроттық рәсімде қандай да бір мүлігі болуы мүмкін, бірақ мүлігі оны өтеуге жетпеу мүмкін қаржысы. Ya, misal көлігі бар дейді. Көлігі бар, сіз айтқандай техникасы бар деген сияқты. Көлігі бар, бірақ ол сатқанмен жетпейді деген сияқты. Осындай кісілердің бәрі соттық банкроттыққа жүгінуге құқылы. Соттық банкроттың басты мақсаты жағдай көптеген жағдай 2-3 кредитор болуы мүмкін. 2-3 кредитор дегеніміз енді жағдай банктер кредитор болып саналады ғой. Осылар бір жерден 2 миллион алды, бір жерден 5 миллион алды, бір жерден 7 миллион алды дегенде, иә, мысалы. Оны бір мына жақтан мен алам дейді, бір кредитор мына жақтан мен алам дейді деген сияқты, иә. Сол жағдайды туралап ретке келтіру үшін жаңа банкрот рәсімге кіргенде бір жерде қаржылық басқарушы деген болады. Иә. Сол қаржылық басқарушы тағайындалып, сол мүлікті сатып, сатудан жағы түскен қаржыны теңдей жеткенше бөліп береді. Жаңа кредиторлардың алдарына бөліп, несие берушілерге бөліп береді. Несие егер сомасы жетсе бәрі өтеледі, сомасы жетпеген жағдайда қалған сомасы енді кешірілуге жатады. Егер жағдай мәжбүр болған, алаяқтық жасамаған кісілер болса, адал түрде оған кешірілуге жатады. Егер ол азаматтың басында жалғыз пәтер болса? Жалғыз пәтер болса, егер ол кепілдікке ретінде тіркелмесе, онда алып қойылмайды. Алынбайды. Алынбайды. Ал жалғыз көлігі болса? Жалғыз көлігі болса алынады. Жалғыз пәтері болса, егер ол кепілде тұрмаса, ол алынбайды. Оған уайымдалмай қойса болады. Аха. Яғни, түсінікті тілмен айтатын болсақ, егер үйіңізді ипотекаға алған болсаңыз, несиеге алған болсаңыз, және мұны төлей алмай жатқан болсаңыз, онда сіздің үйіңізді тартып алуға банктердің құқысы бар. Солай ғой. Иә. Yeah. Егер сіз үйіңізді кепілдікке қоймай, иә, алсаңыз қаржыны, бірақ төлей алмай жатсаңыз, онда сіздің үйіңізді тартып алуға құқысы жоқ. Құқысы жоқ. Бірақ бұл үйге ғана қатысты. Үйге ғана. Үйге ғана қатысты дүние. Қалған мүліктің бәрі? Қалған мүліктердің бәрі. Иә, жаңағы техника деп айттық, иә, мысалы. Ол техникада жатады ғой. Жатады. Иә, сатуға жатады. Сатуға жатады. Сатқаннан жағы сомасын несе берген кісілерге өтеледі, өтелмеген сомасы кешірілуге жатады. Енді бізге кешірілуге жатпайтын қарыздар бар. Иә, қандай қарыздар? Ол алименттер біріншіден. Екіншіден ол бірінші алиментті де айттық. Екіншіден адамның өміріне, денсаулығына зиян келтіру бойынша жасалған. Және де үшінші мемлекеттің пайдасына сот арқылы егер шешім шықса, сондай қарыздар ол кешірілуге жатпайды. Тағы да енді қосып айтатын, енді әрине жаңа банкроттық рәсімді қазір көбінесе енді заң шықты, біздің халықаралық тәжірибеде бар. Кейін көптеген кісілер қолданып алғысы келетін кісілер болады, немесе қолдануға мәжбүр болатын кісілер болады. Енді бұның бізге халыққа дұрыстап айтып кететін ақпарат ретінде тағы да айтып атқан неміз, ол салдар да бар. Салдар ол, мысалға, 5 жыл несие аламайды. Yeah. Ешқандай банкте несие аламайды. Ол былай айтқанда бір енді қара тізім демесек те, енді бір сондай бір жағы белгі болады адамның атына. 5 жыл көлемінде несие аламайды. Өзін банкротпын деп жариялаған азаматтар. 5 жыл несие аламайды, қайтадан 7 жыл өзін банкротпын деп жарияламайды. Содан кейін 3 жылдық қаржылық мониторингте болады. Енді осын ашып-ашып кішкене рұқсат болса айтып берсем. Ол түсінікті болды, біз осыған дейін де талқылағанбыз. Иә, 3 жылдық қаржылық мониторинг дегенді ғана түсіндіре кетіңіз. Мен түсінгенім бойынша бұл 3 жылдық сіздер кірісін, шығысын, табысын бақылап отырасыздар. Бақылап отырасыздар. Және қайтадан қалпына келтіруге біздің заң бойынша құқықтарыңыз бар. Иә, егер азамат алаяқ болып, 1 жылдың көлемінде оған миллиондап ақша түсіп жатса, сіздер мұны бұл қайтадан қалпына келтіріп, мүлік тіркелген жағдай болса, соның бәрін қарастырып, төлету мүмкіндігін қайта қарастырасыздар. Сол үшін халыққа жағы біз несие алып бұл заңды қолданғысы келетін кісілерге былай айтқан кезде алдын ала дұрыстап ойланып алыңыздар деп айтамыз дейсіз ғой. Ойланып алған дұрыс, өйткені қараңыз, жаңа сіз айтып отырсыз, 150 мың теңге несиесі бар кісі қолдану құқығы бар ғой деп. Әрине 150 мың теңге құқығы бар, ол кісі қабылдады, банкроттық рәсіммен кешірілуге жатты деп айтар.
кийинен болашакта ол кыса 5 жыл бою ар түрлү жагдай, каражат керек жагдай болот го. Немесе бир кәсіп ашқысы келеді, немесе бір балаларын оқуға түсіргісі келеді, той-томалақ дегендей сондай жақсы болашаққа керек затқа үй алғысы келеді, көлік алғысы келеді, сол кезде мұның бәріне қолдана алмайды. Сынықты. Көп рахмет. Иә, көп рахмет. Бізге берілген уақыт шектеулі. Біраз мәселені айттыңыз, алғыс айтам. Соңғы сөзіңізге қосылам. Расында несиені алған кезде де және өзін банкротпын деп танитын кезде де кез келген азамат ойлану керек сияқты. Бұл істі ақылға салып, пайымдап қана шешкен дұрыс деп есептеймін. Соңғы сөзіңізде бір ғана қосылмайтын нәрсе бар, ол той-томалаққа несие алуға болмайды деп есептейміз біз. Жоқ, енді біз енді жақсылыққа, кәсіп ашуға деген сияқты, кәсіп ашуға алуға болатын шығар, оқытуға, расында үй алуға алады. Үй алуға, енді бір жақсы себеппен. Бірақ той-томалаққа несие алуға болмайды. Жақсы, көп рахмет өзіңізге, студиямызға келіп, жақсы ақпаратпен бөліскеніңіз үшін. Мен ойлаймын, бұған қатысты сұрақтар көп болады алдағы уақытта, және темірді қызған кезінде соқ дейді ғой. Дәл сол мезетінде азаматтардан түрлі сұрақтар туындайтын сөзсіз, сондықтан өзіңізбен студиямызда тағы да кездесеміз деп ойлаймыз. Рахмет сізге. Ардақтағайын, өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.